Черкестің сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, Яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Мария Булгарова филология ілімлерінің кандидаты, Қараша Шеркеш Республикасының ілмісінің сыйлы құлықшысы, 60-тан артық ілімі құлықларының авторы, байыр атларды тергеуге яшауының көп елларын бағыслаған. Соңғы заманлардың ілімі тергеу құлықларының тамамы болып, Ноғайдың байыр атлар деген кітаптың шығуы болды. Орысша жазылған еді, әзірленген еді. Келімде болсын, бүгінгі күнде біздің Ноғай тіліміздің, емде Ноғай білімінің енде керекли, енде манели, енде бізді бүгінгі күнде біразда қинап тұрған сорау ол біздің Ноғай тіліміздің йойылмай, сө өрленіп барғаны. Сонан себеп, міне бүгінгі күнде ол затты біз көрмей боламыз. Көп айелерде сө Ноғай, асыл Ноғай атларын бермей күреседілер, ата-аналар. Ол да біздің міне бүгінгі күніміздің игі нышаны деп санайман. Ем сол Ноғай байыр атлары құланылатан, емде халықтың еңде сыйлаған атлары ұйтылмасын. Оларды да бір сөзілік етіп, сосы кітапқа берейім деп ойландым. Ем менің мына кітабым, шыққан кітабымның еңде бірінші бөлігі, бірінші кесегі ол Ноғай байыр атларының кісі атларының сөздігі болады. Кітаптың екінші бөлігі Ноғайдың топонимлеріне бағысланған. Мұнда автор Ноғай ауылдарының тарихын, олардың топонимлерін кіріспеге сүйді. Үшінші кесегі Ноғай тілдің ұсталары ақында мақалалармен толыстырылғандар. Сөздікте болсын, толықту мына байыр атларының сөздігі. Топонимияның ақында да ауылдардың ақында мен толы деп айтпаймын. Менің мұрадым сосы кітапта оқыған заманда аркімде соны сүйіп, білмеге сүйіп оқыған адам тоқтанау менің ауылымның ақында. Аши міне надей зат жазылғай екен. Аши мынадай топоним, мен білемін, міне надей бір төбе бар. Оның да хабары міне мынадай. Сол зат жазылғай екен. Мен соны сақлайман оқыған адамнан. Ноғайдың «Байыр атлар» деген кітап ілімі құлық болғаны үшін ол еңіл тілмен жазылған, кең оқу аудиториясын деп қаратылған. Толмай сен өрлендің, айтуыл күн сайын түрлендің, май гүлі сәулелі бүрлендің, қыпшақтың көркедің қосайын. Досмамбет атайын саға де, шыжымы арқанман етеклеп, қолындай өстіріп сабетте. Дұшпаның ол еңген еплермен етпедің сол әлге қосайым. Дұшпаның ол еңген еплермен етпедің сол әлге қосайым. Қосайым ерлікпен ян берді, халқының атағын өрледі, яйлаған дұшпанға бермеді. Қаның артамшы санына, Ноғайлы ел халқтың дамына, атаман несейін еш алар, дұшпандар кеудесі тауланлар. Мен
дұшпаның ол еңген ептермен. Етпедің сол әлге қосайым. Дұшпаның ол еңген ептермен. Етпедің сол әлге қосайым. Немец, фашист, басқыншылардың шапқынын қайтарған, елімізге тынышыққа келген. Әскершілерімізге ең үлгі бағасланған. Құтлауда әр заманда да мұндай сөздер растады. Ұлы аталы қауғадың ветеранлары, әскерде жетілік үшілері, ұлы ең үлгі месілді құтлаймыз. Бұл құтлауды Менатайының атасы Жұмакұлов Мұсаға қаратамын. Қауға басланғанда Мұсаға 53 жыл еді. Қауға менім әйелімнің бақтысында ине сондай атпан білдірілген сочинениелер конкурсында қатынасқан балалардың арқайсысы да өзлерінің юықларының ақында хабарламаға сүйділер. Озған ұлы атау қауғасының язасы миллиондаған әйелерге өз құйынлыған әкелгенін ақында таусылмес қабарды бардырмаға болайық. Ясы демлер елімізді қоршаламаға қан төзіген қауға кеткенлер. Олардың арасында қарт атайым Алакаев Магомед Реджебович те бар еді. Ол 1917 жылда Икон халқы ауылында туған. Мектепті құтылған соң ерлі сәлсәветте істеген. Ауыл адамдарының ажетлерін бітірмеге шалысқан. 1941 жылда июл айында фронтқа кеткен. Қанын янын аямай соғысқан. Лейтенант. Стрелковый взводтың командирі болған. Украинадың Житомир областының село Роковичиді босатқанда менім атайым егітлерші янын берген. Оға тек 26 ел еді. Туркменов Ануар Қараясович 1923 елда 1 январде Қызыл Тоғай ауылында туған. 7 класс құтылғаннан соң Берекет Тоғай қалқызда сілеген. 1942 елда март айында өз ұрқыман қауға кеткен. Харьков қасындағы Барвенка қаласында соғысларда қатынасқан. Ұсталығы егітлігі үшін командирдің соғысларда қатынасқан. Бұйрығыман Туркменов разведчик болып беркітілген. Мұнан ол Сталинградты қоршауымаға көшілген. Бұйрық берілген еді. Немец басқыншыларды әділ суына ебермеске. Сол ауыр соғысларда яраланып, Ануар Қараясович Энгельс қасындағы госпитальге түскен. Игі болған соң Волж қаласындағы босатуына қатынасқан. Үш айдан соң 1943 елда ердесіміз разведка командирі болып беркітіліп, блокадалы Ленинградта босатпаға кеткен. Бұл соғыста көкірегі яраланып, Туркменов Котельничий қаласында госпитальге емделген. Ене сүйтіп ізлеп тауып балалар өз қардашларының ақында хабарлауларды қағытқа түсірділер. Сосындай амалламалар балаларды тек әйелінің туыл, қыралының тарихымында таныстырадылар деп санайдылар конкурстың ұйғынлаушылары. Ұлы еңбегінің 70 жылдығына бағысланып, оқушыларымыз түрлі конкурсларда қатынастылар. Черкесск қаласында болған конкурста мына кластың екі оқушысы 2-ші, 3-ші орынды алдылар. Олар сочинение жазған еділер, қауға менің әйелім бақтысында деп. Алакаев Заур 2-ші орынға тиесілі болды, Жымакулов Денислам 3-ші орынға тиесілі болды. Оқу жылының бойында біз түрлі дәрістер, сынаслар етіп тұрдық. Школаға ветерандар шақырып, школа музейінде де қатынасылар еттілер, жолықтық. Балаларға бек қызықлы еді. Бұл байрамға бағысланған дәрістер, түрлі презентациялар көрсеттік. Олар оны тынып таңлай танеділер, үйреклер ауыр таныды болған затларға бек қызықлы еді балаларға. Ұлы еңудің мерекесіне бағысланған амаламаларды мұнда яңғы оқу жылында да бардырмаға қарарлайдылар.
Есік алдында яздың ялпақ күндер тұрылар. Икон халықтың құртқашық балар бауының қаралдысы зауқлы шаушуға, насыплі балықтың шатына толған. Бұл балалар бауы республикамызда көрімілердің бірісі болады. Мұнда балалардың мектептен алдыңы білімлендіруіні толы есетеділер. Тербиялаушылардың кар шегулері мен юма сайын түрлі ашық дерестер ұзғарылады. Құртқашықтың қалыбында көплеген семинарлар, район әм республикалық методикалық біргулері ұйғынланадылар. Тілімізді, әдетімізді, адабиятымызды от, сақлауға сораларға бек икон есбергеміз. Неге десеңіз, біз елдің басында, октябрь айында бір амалама ұзғардық. Өзіміздің коллегаларымызға Карачайск қаласынан келділер бізге сол сорауман. Сол қалай біз құлғы детанымызды қарамаға, біздің сұлыбымызған бөліспеге келділер. Ондан соң біз мене апрель айында планман, рип-кродын планыман белгіленген еді елдің басында, сол амаламатты ұзғардық. Онда уже келділер бізге салай, қарашай мүлеттін. Қарашай халықтың адамлары Карачаевский районынан, қайдан білем, Прикубанский районынан, Чигутинский районынан кафедра нагайского языка и карачаевского языка деп. Сол кафедра ұзғарған еді, сол амаламады. И біз шалыстық көрсетпеге, өзіміздің халқымыздың тарихын көрсетпеге, адабиятын көрсетпеге, балалар да болсын, педагогический коллективінде болсын, бек яуаплы қарадылар ол сұрауға, ем айтқым келеді, бек юғары үлшімде ұзғардық ол амаламамызды. Бәрісі де разы болып кеттілер, көп затларға көрдік, көп затларды білдік деп разылықларын айтып кеттілер кеген қонақларымыз. Қайсы бала да заманлыша кереклі білім алмаға, үрленмеге керек. Сонымен біргесіне оның саулығына да айырым есепке тиесілі. Сабилердің саулықлары сосында ясыларында олардың пайдалы асышулері мен турадан тура байланысылы. Балалар бауында айырым есті сабилердің тамақ азықпана жетісілеуіне береділер. Құртқашықтың тербиянушылары толы ем пайдалы 4 мезгілі асыларымын толысынша жетісіленгенлер, дейділер баудың құлықшылары. Бізде 10 күнгі бағысланған менюіміз бар. 10 күнде 10 түрлі асылынады балаларға. Бар затларда, соқларда береміз, қайдан білейім, яслышаларда береміз, ет, туар ет керегім, қайдан білейім, тауық ет керегім, қайдан балық, емыртқа, май, сүт асылары, ірмішік, қайдан кефир не дегендей затларды күн сайында балалар нормасынан сол 10 күн ішінде 10 түрлі немен сол бар затты да алады. Сокқа дерде, емістілерге де о затларды күн аралап сол затларды береміз балаларға. Сөйлігі заманда балалар бауын 132 бала оқылайды. Ама республикамыздың енді икон ауыларының бірісі икон халқы ауылында бауда керексіне тағанан саны көпке икон болады. Соның үшінде яңы бала бауының ашылуын яшау көптен бер талаплайтан еді. Федералық программасымен қараланған икон балалар бауының құрылысы ауылда неше бір елдің бойында бардырылып келген. Яңы бала бауында 200 орынға қаралған, мен білемен ойлайман, со шерепте тұрған балалардың бәрісінде біз сонда алырмыз деп. Яны садик салынятқанына да салай құлықшыларым болсын, ата-аналар болсын, вообще құры ауылдың адамлары да сүйінеділер. Саулыға айтқым келеді, икон башымызға Рашид Бориспичке айтқым келеді. Ата-аналардың атынан, өзіміздің коллективіміздің атынан, өзімнің атынан сау болсын. Міне, бек ару ярасықлы, міне, бүгінгі современный требованиелермен салынятыр ол не. Міне, айтқым келеді тағы да, қазан асылын яғы ерге бар затта уже әкелінген, кір юлын яғы ерге салай керек заттар алатылар алынған. Медицина кабинетлерге бар затта әкелініп салынған. Бүгінгі күнде мұнда бар құрылыс істері бажарылғандар.
яңы оқу елінің басы ман кенге мүйкен, әлігі заманға келесілі балар бауы өзінің есіклерін сәбилер үшін кен ашақ. Оны сауай әдімдерді сақлайдыларды ойланаман, негізесе арбір үйдеді балалар бар, бергілер келеді сауайды балаларын өзілерін неге садикке. Аллах айтса, сауай балаларда сияқ бұр деп ойланамыз, соң үшін сүйініп сақылып тұрамыз қайдан. Қади ярасық өзім яңғардан барғанда көргемен қаралдысын несін көтірі алимент бол. Етілінген. Икон сау болла разылығымды айтқым келеді. Бізім районымыздың иконіне, республикамыздың иконіне, бізім ауылда мынады икон яңы детский сад салынатағанына. Тезден ашылақ, барымызды сон сақылаймыз. Балар баудың ең кішкі көвіне сәбилер 2 ясынан алып келеділер. Аналарының күн бойында бірінші кере айырылып баслаған сәбилерді уантып білмеге, бірінші кере өздерімен ясылар мен айқасы үйретпеге еңілерден туыл, дейділер тербелаушылар. Біздің рупамызға келеді 33 бала, 2 ясынан 4 ясына шейін. Біздің балар келген заманда қоларының қасылап білмейтан еділер. Өздерін жүргізді, құрметтан еділер. Міне бір ел кетті, баларымыз қоларында жуып, асыларында ішіп, тұра қасқарында асылап біледілер. Бізде күн сайын түрін-түрін берістан бозадылар. Міне бізді бүгін жүргізгеміз дерісті светофордың ақынан. Бардық экскурсияға, пешеходный переход, баларды таныстыры. Біз оны танимыз, амадала, балар тағы да онман таныстырып оларды. Сөйтіп, бұн сайын жүргіштеміз дейлісілер. Түрлі-түрлі музейлер бар, бізде ай сайын біз түрлі темаларға, программе бізде барады. Таныстыру, өзіміздің оғай әдетлерімізбен, күчерінің әдемлерімен, әдетлерімен. Таныстыру барады. Ауыл балар бауынан олашылғаны бері көплеген сәбилер икон яшауға ел алғаннар. Сойылларының ішінде олар мын игі білімлі, емсақ сөзілі тербиялаушылар құлығы тіп келгеннер. Яздың сосы күнлерінде баудан тағы да неше бір балар шыққаннар. Оларды алдыда оқу еллар сақлайдылар. Ама балар баудың елуі олардың жүреклерінде көпкес дейм сақланияқ дейділер атаналар. Саулай балаларымда на бала бауынан шыққан, ше мында келетан еді көтересі де. Міне ең кішкейім, Найылда выпускник болып шыққан мұнан. Келекелға уже школға барық біз, нолевой класына. Ярдам беге көн ярдам еттілер, міне Найылда да сау болсынлар. Надан алдын 2012 годта қызым Кремлевский елка барып келді. Қызлар мейкі қызымда біреу Маметекейді ойнаған, ана бір қызымда ойнайтан еді Алтынайда солистка болып. Олым не Сапарби барбаға барады, футболманда нетеді, айқасады. Ең икон олым, ода барец. Бала бауына зат айтқым келеді. Сау болсын Фатима Шахимовна, өзіңіз көре болсы. Республикада ең ару деп сайылады деп білемен біздің бала бауымыз. Сау көтере саулай болған күшін салып Фатима Шахимовна мұдан етеді. Ем бізім тербиялаушыларымызда көтересте балаларымыз ақылы ары болып шықсын деп көтере затты да сау болған күшін саладылар сонаға. Екі баламда көтере сүйініп келеді күн сайын ертеңде үйде отырған күнлерде өтір сақылап тұрадылар садикке келіклерін. Коллектив бекару. Со коллектив елі балаларға тұратаған үшін балалардың кегілері келеді. Оның үшін икон сауы Фатима Шахимовна айтқым келеді, потому что Фатима Шахимовна төңірегіне жиған өзіне коллектив балаларды сүйет ағанларды, балаларға елі тұратағанларды, ор балаларды сүйіп, күн сайын өзлерінің сүйіулерін беріп балаларға. Соның үшін балалардың кегілері келеді. Балаларды алдап болмайды, балаларды сүймесең, бала сразу білейік алдағын кесен алда лақтусын. Соның үшін бек разымыз. Балалық ең насыпры шағы кенеске алып, ауыл тербиялаушылар олардың ар күндерінің ярық ем қызықлы етер үшін бары күшлерінде саладылар.
тезден сабилер, язгытын шайуға тақияқлар. Ама яңы оқу елінің басымын, яңы меканда оларды қызықлы байрамлар, ем кешліктілер сақлайдылар. Бали олдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам, сізбен ертеңе дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшылық бар, қалыңыз.